Давайте. Қайырлы кеш барлықтарыңызға. Бүгін бізде оқыту марафонымыздың 4-ші сабағы. Бүгін біздермен бизнестің мәні деп қазақша аудардым. Суть бизнеса да сатоми. То есть бір бизнесте кез келген салада табысты болу үшін ол бизнесті түсіну қажет. Бізде қандай бизнес, не істеу қажет, қандай іс-әрекеттер бізді табысқа келеді. Пока сіздер бұл бизнесті түсінбегенше, өздеріңіз прям 100%-ға түсініп алмағанша, сіздерге бұл бизнесті басқа адамдарға предлагать ету, ұсыну, немесе осы компанияда команда құрып, табысқа шығу қиын болады. Сондықтан бүгінгі сабақта максимально бизнестің мағынасын, мәнін, суть дейді ғой, сутін түсініп алуға тырысыңыздар. Қандай нәрселер жасағанда ақша келеді, не істеу қажет, не компания, не бизнес. Мен супер деген біздің бизнес чатқа задание берген болатым. 1 минуттық аудиомен Atomi компаниясы қандай компания және қандай мүмкін не істеу қажет табысқа шығу үшін 1 минуттық аудиомен маған жіберіңіздер ответтеріңізді деп. К сожалению, ешкім жіберген жоқ. То ли қорықтыңыздар ма, то ли ұялдыңыздар ма да, но қорқыныш, ұятты жеңе білу керек. Егер чатқа ұялсаңыздар, жібергенге өтініш менің жекеме жіберіңіздер. Бүгінгі сабақта тағы да бүгінгі сабақтан кейін дәл сол задание болады. Сол арқылы түсінетін боламыз. Сіздер бизнесті дұрыс түсініп тұрсыздар ма? Мүмкін сіздер басқаша предлагать етіп жатырсыздар адамдарға. Может, адамдар соны түсінбей, сол үшін не регистрируется, может, команда сол үшін өспей жатыр деген сияқты. Енді бастайық. Мен есімім Гүлімжан Умирбекова, мен сіздердің жоғары жақта тұрған спонсорларыңыздың бірімін. Мастер Шаронская Роза Atomi және миллионерлер клубының мүшесімін. Бүгін сіздермен біз қызық тақырыпта сөйлейтін боламыз, бизнестің сути. Қазір келесі слайдқа ауысайық, сосын сіздерге дальше бастаймын. Қараңыздар, ең бірінші сұрақ адамдар сұрайды, не компания дейді, не Atomi деген не? Қараңыздар, Atomi бұл оңтүстік кореялық жаңа бағытта, абсолютно жаңа бағытта жұмыс жасайтын сетевая компания. Atomi бұл сетевой бизнестің бір түрі, сетевая компания. Бірақ біздің Қазақстан нарығында бар, әлемде бар компаниялардан артықшылықтар өте көп, ерекшеленеді. Қандай ерекшеліктері бар? Біз өткен сабақта айтқан болатынбыз, тегін тіркелу, бізде ай сайынғы міндетті түрде ақшалай салымдар жоқ, кіру пакеттері жоқ. Ай сайын сіз міндетті түрде мынандай суммаға заказ салмайсыз, ай сайын міндетті түрде компанияға ақша салмайсыз, каталог жаппайсыз. То есть ақшалай салымсыз жұмыс жасауға мүмкіндік беретін компания. Сонымен қоса Atomi компаниясы бұл онлайн түрде табысқа шығуға арналған платформа, глобальная платформа. Бұл платформа қазіргі таңда 27 елде жұмыс жасайды, 27 елде филиалы бар, соның бірі Қазақстан. 2021 жылы 6 қазанда Қазақстанда ашылды бұл компания. 57 мемлекет қазіргі таңда Atomiмен табыс таба алады, және 98 мемлекет қазіргі таңда предрегистрация. Предрегистрация дегеніміз ол мемлекеттерде Atomi официально ресми түрде әлі ашылған жоқ, бірақ адамдары тіркеліп қазіргі таңда сол елдерде Atomiдің ашылуына дайындық жүріп жатыр. Вот сондай мағынада. Енді Atomiдің бизнестің мәні. Atomiда біз ақшаны қайдан табамыз, не істеу қажет? Бағана айтқандай, Atomi компаниясы бұл сетевой бизнестің бір түрі, бірақ жаңа бағытта істейтін сетевой бизнес. Неліктен жаңа бағытта? Себебі бұл компания өзінің интернет дүкен арқылы жұмыс жасайды. Бұл интернет дүкеннің серіктестік бағдарламасы бар, яғни интернет-магазин с партнерской программой. Қараңыздар, дәл алдарыңызда Каспи, Амазон, Wildberries, Озон сияқты интернет дүкендер бар. Вот, бұл интернет дүкендерде тоже серіктесі болып табысқа шығуға болады. Мысалы, Каспиде сатып алушылар бар, және Каспиде товарын сатып жатқан продавецтар бар, сатушылар бар. Atomi дәл осы дүкендер сияқты интернет дүкен адамдарға тек қана өнімді сатып алуға емес, сонымен қоса табысқа шығуға мүмкіндік беретін. Бірақ Atomiдің бұл интернет дүкендерден бір мықты артықшылығы бар. Өйткені Atomi компаниясында сіз ақшалай салымсыз бизнес серіктесіне айналып табысқа шыға аласыздар. Қараңыздар, Каспиде сіздер
продавец болып, Каспиде өз өнімдеріңізді сатып ақша тапқыларыңыз келсе, сіздерге не істеу қажет? Бір ақша қажет сіздерге, миллион, как минимум миллион ақшаларыңыз қажет, одан да көп. Өйткені сіздерге бір продукцияны закупать ету керек, тауарды сатып алу керек, Каспиде қою үшін. Ол ақшаңыз өзіңізде болса жақсы, болмаса адамдар не істейді? Кредит алады, қарыз алады, чтоб сондай бизнес бастап кету үшін. Ол бизнесіңіз жүре ма, жүрмей ма, ол белгісіз. То есть риск бар, ақша салғаннан кейін риск бар. Атомида, қыздар, сіздер дәл осындай дүкендер сияқты, Атомида бұл интернет-магазин. Атомиға тоже адамдар покупатель ретінде тіркеле алады да, заттарын сатып алуға, және бизнес серіктесі болып тоже табысқа шыға алады. Бизнес серіктес болу үшін біз не істейміз? Айттым, ақша салмаймыз. Енді сұрақ туады, ақша салмасақ, неге Атоми компаниясы бізге не үшін ақша береді? Қандай әрекетіміз үшін ақша береді деп, Қараңыздар, Атомида табысқа шығу үшін сіздер тіркелесіздер ғой компанияға тегін, сол кезде сіздерге жұмыс жасауға дайын интернет-магазин беріледі. Өзінің сайты бар, өзінің приложениясы бар, доставкасы бар, логистикасы, бухгалтериясы бар. Дайын интернет-магазин қолдарыңызға жұмысқа беріледі. Кореялық өнімдері бар, күнделікті қолданатын. Теспасталар, щеткалар, дәрумендері бар және тағы басқалары. Біз осы компаниядан табыс алу үшін не істейміз? Осы Атоми интернет дүкені арқылы тауар айналым өтуіне біз әрекет жасаймыз. Яғни компанияға біз серіктесі ретінде көмек береміз. Қарапайым тілмен айтқанда, адамдарда таңдау өте көп, қазір базардан да сатып алады косметиканы, бағана Каспиден де сатып алады, Wildberries'тан да, немесе ойын-сауық орталықтарына, ТРЦ-ларға бар, сол жерден сатып алады. Біздің жұмысымыз, қыздар, табысқа шығу үшін, біз адамдарды сол жақтардан заказ салмай, сол жақтардан өнімді сатып алмай, біздің Атоми интернет дүкеннен өнімдерді сатып алуына біз көмек беру керекпіз, соны көрсету керекпіз. Неліктен басқа жерде емес, неліктен Атомидің интернет дүкеннен алған дұрыс, соны айта білу керекпіз. Солай адамдар басқа жерлерден емес, Атомидан, біздің интернет дүкеннен, сіздің тіркелген кезде сізге берілген интернет дүкеннен адамдар заказ салып, өнім сатып ала бастаса, сізге сол дүкеннен, сіздің дүкеніңізден өткен әрбір тауарға балдар түсе бастайды. Сіз сол балдарды жинақтап табысқа шығасыз. Сіздің дүкеніңіз арқылы өткен тауар айналымға компания сізге комиссия ретінде ақша төлейді. Түсінікті ме? Көп компанияларда ақша табыс алу үшін, сетевая компанияларда, классическая сетевая компанияларда не істейді олар? Өздері ай сайын ақша салады, жеке тауар айналым деген бар, ЛТО. Сосын астына тіркеген адамдар тоже жеке тауар айналымдарын жасайды әрқайсысы. Сосын бағана каталожный период кезінде каталогпен жұмыс жасап, бал жинайды, продукцияны сатады, кейбір кезде табысқа шығу үшін өздері сатып алып жатады да, үйлеріне склад жинайды деген сияқты да көп компанияларда. Бізде ақша салмаймыз ай сайын, қыздар. Бізде ай сайын міндетті түрде продукцияға заказ бермейміз. Міндетті түрде біз ЛТО жасамаймыз, личный товарооборот. Басқа компанияларда сіздің, мысалға, мен 200 000 теңге заработала компаниядан. Мен сол 200 000 теңгемді алу үшін ЛТО жасаймын, личный товарооборот. Личный товарооборот жасасам, компания маған бағана 200 000 теңгемді береді. Если личный товарооборот жасамасам, компания маған ол ақшаны бермейді. Түсіндіңіздер ме? Ал Атомида ондай личный товарооборот жоқ. Астыңыздан өтті ма тауар айналым? Мә деп сізге ақшаңызды береді. От сондай жағынан қарасаңыздар, Атоми өте мықты компания да, түсінетін шығарсыздар, ақшалай салымсыз бизнес серіктесіне айналып, өмірлеріңізді өзгертуге болатын компания. Енді тағы бір рет қорытындылап айтып кетейін, қысқаша жазып отырыңыздар, түртіп отырыңыздар. Қараңыздар, Атоми не? Атоми қандай компания, және Атоми компаниясы табысқа шығу үшін не істейміз? Сұрақ. Оның жауабы Атоми оңтүстік кореялық желілік сетевая компания. Бірақ бұл компания жаңа модельде, жаңа бағытта жұмыс жасайтын компания. Басқа компанияларда ай сайын ақша салып, каталог жауып, міндетті түрде ақшалай салымдар жасап жатса, Атоми компаниясында ешқандай да ақшалай салымсыз жұмыс жасауға болады. Бірақ ол қалай деген сұрақ туады көбісінде. Ақша салмасақ, каталог жаппасақ, ақша қайдан келеді? Ақша ол біздің бір іс-әрекеттерімізден келеді. Ол қандай іс-әрекет? Біз компанияға тіркелген кезде
Атоми компаниясының серіктесіне айналған кезде 10 мың теңгемен біз серіктесіне айналамыз. 10 мың теңге, 10 мың балл, шамамен 10 мың балл, шамамен 10 мың теңгеге бизнес серіктесіне айналамыз алғашқы заказымызды салып. Ол бір рет жасалады. Сосын компания бізге жұмыс жасауға сайты бар, интернеті, логистикасы бар, бухгалтериясы, доставкасы бар, дап-дайын корейский интернет-магазинде жұмыс жасауға береді. Мінекей деп. Біз табысқа шығу үшін осы интернет-дүкен арқылы тауар айналымды өткізуге тырысу қажетпіз. Адамдардың басқа жерден емес, басқа интернет-дүкендерден, басқа жерлерден, басқа базардан, басқа магазиндерден емес, осы Атоми интернет-дүкен арқылы өнімдерге заказ салуына, осы интернет-дүкенге тіркелуіне, яғни осы интернет-дүкеннен тауар айналым өткеніне біз әрекет жасаймыз. Егер сіз тауар айналымды өткізсеңіз, егер сіздің интернет-дүкеніңізден адамдар тіркеліп заказ салып жатса, сізге сондай әрбір заказдан бонусный балдар түседі. Біз сол балдарды жинақтап табысқа шығамыз, иә? То есть қарапайым тілмен айтқанда, бізге интернет-дүкен берілді, біздің мақсатымыз осы интернет-дүкенімізден адамдар өнім сатып алғаны. Енді түсінікті ма қыздар сіздерге? Сіздер өздеріңіз қалай түсіндіріп жүрсіздер адамдарға бизнестің суть бизнеса деген кезде, иә? Қыздар, мінекей бізде осы суть бизнеса Атоми интернет-дүкеннің продвижениясымен айналысу, иә? Бұл жерде ақша салып, айтсайын ешнәрсенің қажет жоқ. Тек интернет-дүкеннің дамуына өзіміздің күшімізді қосу қажетпіз. Енді бұл интернет-дүкен даму үшін, осы интернет-дүкенге жаңа сатып алушылар келу үшін, осы интернет-дүкенге жаңа бизнес партнерлар келу үшін не істеу қажетпіз? Ол келесі слайдта, қазір назар аударайық. Қараңыздар, компаниядан табыс алу үшін, енді қорытындылайда, біз бағанағы бизнес серіктестер және покупательдерден тұратын система құру қажетпіз, система. Бұл сіздердің құрып қойған системаларыңыз. Қазір сіздерге мүмкін ол түсініксіз болып көріну мүмкін да. Но болашақта қараңыздар, сіздер мысалы 2 адам тіркедіңіздер ме, олар тағы адам әкеледі, олар тағы адам әкеледі, сіз де отырмайсыз, сіз де тіркейсіз. Bir күні астыңызда көп мынандай осылай ағаштың тамыры сияқты деймін ғой мен всегда. Сондай сіздерде адамдардан құралған покупательдер болады, ол жерде бизнес партнерлар болады. Сіздерде өте үлкен система пайда болады. Сіз сол система бір күні, ол пассивный доходта, сіздердің қатысуыңызсыз-ақ, сіз ол жерге барып жұмыс жасамасаңыз да, сіз ол системада бүгін активно болмасаңыз да, ұйықтап жатсаңыз да, бүгін қыздар салып жатыр, отпускке қыдырып жүр, біреу Турция, біреу басқа қалада да, сіздер қыдырып жүрсеңіз де, ұйықтап жатсаңыз да, сіздерге ақша келіп беріп отыратын, андай пассивный доход беретін система пайда болады. Біздің мақсатымыз, қыздар, сол системаны құру. Көбісі компанияда табысқа шығу үшін анандай перепродажа жасайды. Қыздар, ол өте мелкий түсінікті бизнестің. Бағана продукцияны алады, үстіне 500 теңге, 1000 теңге қосып сатуға тырысады. Бүкіл күштері сол сатуға кетеді. Қыздар, күштеріңізді, энергияларыңызды ондай мелкий нәрселерге қоймаңыздар, 500 000 теңгемен біз байып кетпейміз, біз 500 000 теңгемен өміріңіз өзгеріп кетпейді. Көрді. Қалай өзгертуге болады? Мына системаны құру арқылы. Сіздің системаңызда сіз сияқты лидерлар, сіз сияқты партнерларда, немесе сіздің системаңызда Атомидің өнімін жақсы көретін покупательдер пайда болса, және оның бәрі өзі уақыт өте келе бір автоматты түрде болады. Бағанағы лидерлар өзінің лидерін шақырады, ол лидер өзінің. Сіз араласпасаңыз да ол нәрсе өзімен өзі жүріп отырады. Сосын покупательдер шампунь жақты ұнады ма, ол келесі адамға айтады. Келесі адамның осы Атомиға тіркелуіне көмек береді. Сарафанное радио болып кетсе де, адамдар бір-біріне рекомендация жасап, осы жүйе дами береді. Енді түсінікті ғой, табысқа шығу үшін бізге покупательдер қажет және бизнес партнерлар қажет. Бизнестің екі басты негізі покупательдер және бизнес серіктестер. Бізде көп адамдар мына жаққа кетіп қалады, қыздар, сатуға кетіп қалады. Бана покупательдер іздегенге да тез бір продукцияны сатып, бал жинағылар келеді. Но егер сіздер мына жаққа перекос болып кетсе, либо мына жаққа перекос болып кетсе, либо кейбіреулер вообще сатуды ойламайды да, чисто бизнес партнер жинаумен айналысып кетеді.
Ол тоже дұрыс емес та, потому что біздің бизнестің екі негізі осы покупательдер және партнерлар. Когда сіздерде осы екеуі болса, вот екі жұдырығыңыз болса, сіздер уже тез-тез табысқа шығатын боласыздар. Неліктен бізге покупательдер керек? Өйткені Atomi компаниясында тіркелген 100% адамның 80-90% ол просто покупатели. Оларға бизнес қажет емес, они пришли сюда покупать, пользоваться продукцией, да, өз бағасын сатып алғысы келетін адамдар, продукцияны ұнататын адамдар. Бізге осы сатып алушыларды іздеу қажет, те, әрине. Сатып алушылар арқылы сіздердің интернет-магазиндеріңіздің бағанағы тауар айналымы артады, тауар айналымы өседі. Бізге компания тауар айналымы үшін ақша төлейді. Міне сатып алушылар сіздердің бағанағы компания төлейтін сізге тауар айналымының 80-90%-ын осы сатып алушылар жасайды. Бірақ сатып алушылар қайдан келеді, қыздар, қалай ойлайсыздар? Сіз шақырасыз сатып алушылар, де, инстаграмыңызды жүргізіп, активны болып, айтып, бөлісіп. Сонымен қоса, сіздің бизнес серіктестеріңіз сіздің системаңызға сатып алушылар шақыратын болады. Қараңыздар, жалғыздың шаңы шықпас, жаяудың үні шықпас дейді, қазақтанда мақал бар. Ол нені білдіреді? Қараңыздар, сіздер супер продажник болсаңызда да, бір күнде вы можете, допустим, продать 3 витамина С, допустим, да, 3 витамина С, сіз супер продажниксіз. Но если у вас есть команда, если у вас есть лидеры, да, сіздің астыңызда хотя бы 3 лидеріңіз болса, әрқайсыңыз 3 витамин С-дан сатсаңыздар, в общем, бір күнде сіздер үшеулеріңіз 9 витамин С сатасыздар. То есть уже бағанағы сіз жасай алатын жұмыстан 3 есе көп жұмыс жасайсыздар. И представьте, уже сіздің астыңызда 3 партнер емес, сізде уже 30 партнер. Представьте, 30 партнер 3 витамин С-дан сатса, бір күнде 90 витамин С сатылады. Сондықтан өте маңызды, қыздар, өздеріңіз ғана бұл бизнесте жалғыз болмаңыздар. Компанияға келдіңіздер ма, тездетіп бизнес серіктес, өзіңіз сияқты өмірін өзгерткісі келетін, табысқа шыққысы келетін адамдарды іздеңіздер. Бизнес туралы айтуға ұялмаңыздар ондай адамдарға, да, предлагайте. Вот потому что бизнес серіктестер арқылы сіздерге қосымша сатып алушылар келеді системаңызға, иә, вот. Енді дальше кеттік. Айттым, Atomi компаниясы ақшалай салымсыз, тек уақыт пен әрекетті талап ететін бизнес. Бұл жерде уақыт қажет ақша табысқа шығу үшін, және әрекеттер күнделікті. Мына ай сайынғы міндетті ақша салымдары, кіру пакеттері, каталог кезеңдері бізде жоқ. Соның арқасында бізде қарапайым адамдар, қолында артық ақша жоқ адамдар табысқа шыға алады. Енді не істеу қажет, мына осы бизнесті дамыту үшін осы 3 нәрсені түсіну қажет. Осы 3 нәрсе өте маңызды нәрсе, да. Біріншісі, біз бұл жерде еш нәрсені сатпаймыз, перепродажа жасау үшін келген жоқпыз, продажа жасау үшін келген жоқпыз. Біздің бизнес бұл бизнес рекомендация, да. То есть біз бизнесті, өнімді, қараңыздар, интернет-магазинді адамдарға ұсыну қажетпіз. Ұсыну. Біреулер тіркелу мүмкін, біреулер тіркелмеу мүмкін, да. Тіркелсе хорошо, тіркелмесе ренжімеңіздер, да, келесі адамға айтыңыздар. Главное, тоқтамай ұсыныс жасай беру керек. Тоқтамай. Таксиде отырсыз ба, айта салыңыз. Қонақта отырсыз ба, бизнесті айтпасаңыз, хотя бы өнімді айтыңыз, осындай компания бар деп. Вот. Яғни осылай күнделікті рекомендация жасап жүру керек, ұялмау керек, күнделікті айту керек. Сосын екінші момент, қыздар, мысалға, сіздер рекомендация жасадыңыздар, компания туралы айттыңыздар, бизнес туралы айттыңыздар. Солай, допустим, сіздерге бизнес предложенияңызға адам қызығып бизнесқа келеді. И бізде адамдар қайтеді, адамды тіркеп алғаннан кейін, бағанағы 10 000 PV-ға активация дейді ғой, алғашқы заказын жасағаннан кейін, ол адам туралы ұмыт кетеді. Бізде көп лидерлар. Ұмытпаңыздар, табысқа шығуға келген адам ба, значит, ол не зря сіздерге данный берді, не зря ол 10 000 балға заказын салды, значит, ол адаммен тығыз байланыста болыңыздар. Көмектесу, да, поддержка. То есть бизнесқа келма, бизнесті түсіндіріңіздер. Нені түсінбей жатсың, сабақ өткізіңіздер. Не обязательно осындай сабақтар өткізу үшін мен сияқты рангке шығу, да, немесе мастер продаж болу, немесе семи мастер болу. Қыздар, менің командамда менімен келген қыздар білет, мен рангым жоқ кезде сабақ беретімін. Дәл осындай сабақтарды 7-8 бөлімнен тұратын сабақтар беретімін. Рангым жоқ, өзім зерттене. Сонда, мысалы, менің спонсорларым маған сабақ берген емес, та, шын айтсам, өзімді келе спонсорларым. Бірақ
YouTube аман болсын, иә, мен сол ресейлік лидерларды көп қарайтынмын бірінші күннен. Вот солардан не тыңдаймын, соны өзім командама айтатынмын. Не түсіндім, командама айтам. Дублировать ету, дублицировать ету керек. Мысалы, мен бүгін сабақ бердім ба қыздар сіздерге. Бір күні алыңызда дәл осы сабақты өзіңіздің чатыңыз бар шығар, может 10 адам отқан, 20 адам отқан. Дәл сол сабақты өзіңіздің командаңызға беріңіздер. Қыздар, мына көмектесу деген сол ақша табуға келуге келді ма партнер, көмек беріңіздер, пусть ол ақша тапсын. Сосын просто покупатель болып тіркелді ма, тоже көмек беріңіздер. Қандай шашың қандай, терің типі қандай, қандай косметика қажет, қанша суммаға қарастырып жатсың деп, сондай сұрақтарды қойып, даже покупательдерге тоже көмектесуге тырысыңыздар, потому что если ол сіз оның көңілінен шықсаңыз, өнім көңілінен шықса, ол сізге қайтадан міндетті түрде келеді. Сосын үшінші момент, если сіз бірінші моментті, екінші моментті үнемі жасайтын болсаңыздар регулярно, то есть бизнес, өнім, интернет-магазин, продукция туралы постоянно айтасыздар, бөлісесіздер, еще күнде жасау керек бұны, иә? Сосын келген адамдарды просто қалдырып тастамайсыздар еді, главный тіркеп алдым, уф демей, либо қашан мен тіркеген адамдарға спонсорым сабақ береді емес, тіркедіңіз ба, өзіңіз от себя что-то начните давать, минимальный минимум обучения, қалай заказ салу керек, қалай адам тіркеу керек деген сияқты дүниелерді үйретсеңіздер болады. Осы екі дүниені жасай берсеңіздер, қыздар, сіздер міндетті түрде табысқа шығасыздар, иә, то есть сіздің жүйеңізге бағана системаға тіркелген әрбір тұтынушы бизнес партнердан сіздер табыс ала бастайсыздар, если вы это будете делать. Если просто тіркеп, просто айтып, бірақ дальше еш нәрсе жасамасаңыздар, іс-әрекеттер, әрине табыс болмайды, иә, оны түсіну қажет. Енді табысқа жеткізетін 4 құрал, иә, қыздар, мен енді құралдардың түрлері өте көп қой, но мен өзім осы 4 нәрсені бөліп көрсеткім келеді. Ең біріншісі бұл, мынақты орындар ауысып кетті, негізі біріншісі бірақ идеяны сату. Сату деп мен не үшін в кавычках алып қойдым, потому что это не в прямом смысле, да, то есть продавать ету. Мысалы, продажи дегенде біз ойлаймыз, саттық, ақша бердік, бір нәрсе берді деген сияқты. Бұл жерде басқаша қараңыздар, да, басқаша сату. Басқаша сату деген, мына бизнес сіздерге қандай мүмкіндік береді, сен осы бизнесқа келіп өміріңді қалай өзгерте аласың, сол нәрсені айта білсеңіздер, және сол адам сіз айтқан нәрсені түсініп, әрекет етіп, тіркеліп жұмыс жасаса, сіз, значит, сол адамға бұл идеяны, бизнесті саттыңыз деген сөз. Немесе продукция бойынша да Инстаграм жүргіземіз, мысалы Атомидің витаминдері, мысалға сертификаттары бар, GMP, неше түрлі да составтары мықты да, сіз соны мысалы Инстаграм парақшаңызда айтып, өнім туралы мықтылап айтып, экранның ар жағында бір адам қызығып, интернет дүкенге тіркеліп, мен заказ салам десе, сіз, значит, өнімді саттыңыз, иә? То есть ақша берген жоқ ол сізге, соны интернет дүкенге тіркедіңіз, бірақ бағана табысқа жеткізу үшін сіз уже әрекеттер жасап, мынау өнімді сата алдыңыз. Сосын тағы бір өте маңызды нәрсе, ол лидер ретінде өздеріңізді сата білу, қыздар. Вот біртүрлі естіледі, өзіңді өзің сату деген, но қазіргі заманда ол өте қажет нәрсе. Біздің қыздар почему-то өздерін сатпайды, біздің команда қыздар өздеріңізді лидер ретінде сата бастаңыздар. Вот барлықтарыңыздың күшті жерлеріңіз бар. Қай жеріңізде мықтысыздар? Мысалға, мен, мысалы қазір білімім, мынандай рангы мықты болса да, менің бір минусым бар, менің уақытым өте аз да, потому что командам өте үлкен, үлгермей кетемін да. Ал енді бастап келе жатқан қыздар, сіздердің менен артықшылықтарыңыз, сіздердің уақыттарыңыз маған қарағанда көбірек, өйткені сіздердің партнерларыңыз азырақ та. Сондықтан сіздер қазір әрбір сіздерге келген партнерға максимально уақыттарыңызды бөліп, тез оның табысқа шығуына көмек беріп, лидерға айналдыра аласыздар. Менен сіздердің қазір артықшылықтарыңыз сол. Сіздер соны пайдаланыңыздар. Мысалға, менің командам, бұлай да айтсаңыздар болады, өткенде Жібек айтты ғой, сіздер дейді адамдарға лидер іздегенде дейді, рангы мықты лидерларды іздемеңіздер дейді да. Кім жұмыс жасайды, сондай лидерді іздеңіздер, менің командама келіңіздер дейді, менің уақытым көп, мен сіздерге бар білгенімді үйретемін деп. Вот сондай мақсатта өздеріңізді сата бастаңыздар, то, что вы очень ответственны, сіз мықты лидерсіз, менің командама келсең, сен результатқа шығасың, мен саған бүкіл уақытымды, бүкіл білімімді, бәрін беруге дайынмын, лишь бы сен кел, екеуміз бірге жұмыстанамыз да. Вот солай өздеріңізді сатыңыздар, қыздар, сіз мықты екендеріңізді. Вот осы екеуін сатып, сіздерге бағанағы
покупательдер, бизнес-партнерлар келсе, өте мықты да. Вот, значит, сіз сата алдыңыздар мына үшеуінде. Енді қараңыздар, мына идеяны сату үшін бизнесті болсын, өнімді болсын, өзіңізді лидер ретінде сіздер мына нәрселерді жасау керексіздер. Ең бірінші қараңыздар, өнімді сату үшін сіздер өздеріңіз бірінші өнімді қолдану керексіздер. Бәрін деп айтпаймын, мүмкіндігінше әрине әр ай сайын бір жаңа өніммен танысуға тырысыңыздар, но хотя бы 2-3 затыңыз болу керек. Активация не үшін жасалған, қыздар білесіздер ма? Сутте 10 000 PV-ға біз не үшін алғашқы заказымызды жасаймыз? Өйткені сіздер өнімді қолдану керексіздер да. Өнім туралы сіздерде бір өздеріңіздің тікелей пікірлеріңіз, мнение қалыптасу керек та. Мына өнім маған ұнай ма, ұнамай ма, маған качествосына сенемін бе, сенбеймін бе, мен басқа адамдарға ұсына аламын ба, ұсына алмаймын ба деген сияқты сіздерде жеке пікір қалыптасу үшін, сол үшін 10 000 PV активация жасалынған. Вот, өнімді қолданасыздар ма? Жетік білу қажетсіздер, яғни қолдандыңыздар, бағана каталог, приложенияда магазин бөліміне өтіп өнімді зерттей бастаңыздар. Неғұрлым сіз көп өнімді білесіздер, көп өнімді қолданасыздар, сіздер именно өнімді мықты сататын боласыздар. Өйткені чем біреудің сөзінен гөрі өзіңіздің жеке тәжірибеңізбен айта бастасаңыздар өнімді, ол адамдарға больше заходит. Екінші, бизнесті сату үшін, қыздар, өздеріңізді сату үшін да лидер ретінде сіздер бизнес-план, маркетингті жетік білу керексіздер. Араларыңызда бар ма лидерлар? Мен вот маркетинг планды жетік білемін, 100%-ға дейтін. Если бар болса, классно, да? Жоқ болса, значит, мынау минусты плюсқа айналдыру керек. Значит, бизнес-планды, маркетинг планды зерттеу қажет. Бұл тоже сіздерге мына бизнестеріңіз алға дамытатын инструмент. Вот. Сосын бізде даже иногда лидерлар бар ше, бизнес-планды, маркетингті дұрыс білмейтін. Дальше 300 000, 20 000 теңге, 700 000, 700 000, 40 000 теңгеден дальше уже ничего не знают сұрап қалсаң да, сондай болмаңыздар, қыздар. Прям маркетингті зерттеп изучать етіп алсаңыздар, кім маркетингті білет, ақша бар екенін түсінген адам бұл жерде да, маркетинг план арқылы бәрін жасайды табысқа шығу үшін. Сосын сіздерге тағы көмектесетін нәрсе, ол сіздердің бойларыңыздағы қасиеттеріңіз. Әр адамның өзінің бойында қасиеттері бар. Мысалы, біреулер очень целеустремленный, да. Мысалы, мен сондай адаммын. Мен мысалы бір мақсат қойсам, мен пока жетпегенше мен ұйықтамаймын, тыным таппаймын, где-то могу чем-то пожертвовать, да, үйімді жинамауым мүмкін, да, мысалы, уақытылы да аяғым жұмауым мүмкін деген сияқты, но мен мақсатыма жетуге әрекеттер жасаймын. Вот. Либо біреулер бывает очень настойчивые, да, напористый адамдар болады. Вот сол қасиеттеріңіз тоже сіздерге көмек береді. Мысалы, біреулер болады очень терпеливые. Мысалы, мен біздің лидерді білем, Атомида тіркелген, 2 жыл тіркеліп тұрған, бірақ өзі активно жұмыс жасамаған, бірақ очень терпеливая, тұра берді ғой, тұра берсін, бір күн болсын жасаймын деп. И сол адамға аяқ астынан бір адам тіркеледі, 2 жылдан кейін мықты лидерға айналып кетеді, жұмыс жасап кетеді. И левый веткасын спонсор құрып берген ол кісінің, да, оң жақ веткасына бағанағы адам келіп активно жұмыс жасайды да, и ол адам автоматты түрде өзі жұмыс жасамаса да активно табысқа шығып кетті. Қазір пассивно айына 400-500 000 теңге тауып отыр адам, өзі жұмыс жасамайды, просто бағанағы терпеливость, да, шыдамдылығының арқасында. Вот, әрине енді бұлай отырған дұрыс емес 2 жылда, потому что келмеуі де мүмкін 2 жылдан кейін ондай адамда. Әрине әрекет ету қажет. Сосын талант, кімде қандай талант бар? Мысалға, біреулері мысалға өте әдемі сөйлей алуы мүмкін, да. Әдемі сөйлесеңіз қолданыңыздар, сол продукция туралы айтыңыздар, бизнес туралы айтыңыздар. Мысалы, менде Назгүл ханым деген партнеріміз бар, оң жақ веткада өте әдемі сөйлеген кезде, да. Вот тыңдап қаласың бар ғой, прям сөз байлығы керемет. Вот сол сияқты сөйлеп, может, адамдарды өзіңіздің талантыңызды, сөйлеу білу талантыңызды өзіңіздің плюсыңызға айналдырасыз табысқа шығуға, да. Немесе, может, сіз андай рилстарды мықты түсіретін шығарсыз. Хорошо. Может, сіз ана рилс нәрселерді, может, сондай нәрселерді күшті түсіретін шығарсыз, оны қолданыңыздар. То есть, кез келген нәрсені өзіңіздің плюсыңызға айналдыруға болады. Сосын сізді табысқа жеткізетін құрал, ол жеке бренд, личный бренд. Социальный сетіде парақшаны ашыңыздар. Кім ашпады, міндетті түрде бүгін ашыңыздар да, активно жүргізіп бастаңыздар. Сосын біреулер ойлайды да, жеке бренд дамыту үшін, қыздар, сіздерге адамдар сену үшін, сіздің артыңыздан адамдар бар үшін, сенен өнім сатып алғым келеді деп сізге хат жазу үшін, немесе сенің командаңа қосылғым келеді деп сіздерге хат жазу үшін, сіздер сол парақшада өздеріңіз болу керексіздер. Өздеріңізді көрсетіңіздер, ұялмаңыздар. Біреулер толықпын, бетімде прыщик бар, анау-мынау отговоркалар өте көп. На самом деле ол
ол нәрсені жеңіп шығуға тырысыңыздар. Мен өзім тоже өте жабық адаммын негізі өмірде, очень закрытый человек, мен на самом деле сондаймын. Бірақ атомиға келіп әйтеуір өзімді қинап шықтым ғой. Қазір мен әлі де ұялшақпын қыздармен, бірақ ана өзімді қанша жыл заставлять еттім ғой инстаграмға шығуға, сөйлеуге, соның арқасында маған привычка қалыптасып қалды да. Қазір мен ұялып тұрсам да мен шығам, қысылып тұрсам да, некомфортно болып тұрса да мен шығып кетемін, потому что это уже дело привычки. То есть қиын болса да привычкаға айналдырып тастаңыздар да, сол кезде вот істегіңіз келмей тұрса да, ұялып тұрсаңыздар да, өздеріңіз қалай істегенін байқамай қаласыздар қыздар. Да, по природе закрыты адамдарға просто нужно себя заставлять. Басында заставляйте себя. Потом ол пока привычкаға айналып кетпегенше, привычка айналды ма, все, уже ол как этот автоматты түрде өзі бола береді. Сосын сіздерді табысқа жеткізетін құралдар, әрине бұл бағанағы реклама, таргет, та ақшалай мүмкіндіктеріңіз болса, бұл бизнес қой қыздар, если мүмкіндіктеріңіз болса, бизнесқа адамдар мысалға предпринимательдер миллиондап ақша салады ғой, бізге миллиондап ақша салудың қажеті жоқ, но хотя бы бір 5 мың 10 мың теңгелеріңіз болса, бұл бизнесқа салуға тырысыңыздар. Мүмкін 2-3 күн страницаларыңызды 1000 теңгеден продвигать етесіздер инстаграмда да адамдар көру үшін. Немесе 3000 теңгеге, 3500 теңге СПФ сатып алдыңызда, может өзіңіздің астыңызға тіркелген адамдарға акция жібересіздер. Кім 10 мың PV активация жасайды, мен сендердің араларында осы СПФ-ті ойнатамын деген сияқты да, вот. Сосын үшінші нәрсе, бұл жүйелі түрде жұмыс жасау, системность керек, системность деген ол не қыздар? Сіздерде бір порядок болу керек та, бір алгоритм болу керек. Бір күн жасап, бір күн демалу, немесе вот так хаос түрінде жасаған қажет емес. Сіздердің өздеріңіздің бір оқыту жүйелеріңіз болу керек. Сабақтар, мысалы, мынандай сабақтар мен өткіземін командама. Сосын бір чек-листтер болу керек. Вот новичок келді ма, бұлай жібереміз ғой, сіз атомиға тіркелдіңіз, мына нәрселерді көріңіз деген. Сондай сияқты бір дайын чек-листтер жасап қойыңыздар. Сосын марафондар ұйымдастыруға болады, табысқа ашуға арналған, немесе денсаулыққа арналған, сұлулыққа арналған, продукциямен танысуға арналған. То есть от себя бір какие-то мындай бір нәрселер жасаңыздар, системалар, вот. Бұл нәрсе система болмай, қыздар, табысқа шығу тоже қиын да. Система болу үшін сіздерде әрине сіздерге фокусированный жұмыс жасау керек, фокус бөлу керек. Фокус деген ол уақыт бөлу да атомиға. Мысалға, біреулер былай істейді да, келген кезде от болып жанып келеді да, бір апта прям ұйықтамай жұмыс жасау мүмкін да, потом шаршап қалады да, и потом 1-2 айға жоғалып кетеді, потом 1-2 айдан кейін обратно келеді да, что-то поделает, потом обратно пропадает. Так не работайте, қыздар табысқа шыққыларыңыз келе ма? Күнде атомида болып керексіздер. Мен даже воскресенье күндері де атомида болуға тырысамын, Вот обучение түк өткізбесең де хотя бы продукция туралы салып қой, хотя бы қалайсыздар қыздар деп инстаграмға шығып қойыңыздар, То есть күнде сіздерде іс-әрекеттер жасалыну қажет. Сол кезде ғана сіздерде бір нәтиже болады. Енді қараңыздар, фокус қоюға қалай үйренуге болады? Негізі 2 нәрсе бар. Ол біріншісі ЗОК деген формула, екіншісі 10 000 сағат теориясы. Мен қазір сіздерге былай түсіндіріп кетейін. Қараңыздар, вообще мына ЗОК деген үшбұрыш, бұл предпринимательдерге арналған нәрсе да. Бірақ біз тоже в какой-то степени біз предпринимательміз атомиға келіп, ИП ашамыз, өзімізге өзіміз жұмыс жасаймыз. Біздің бастығымыз жоқ, өзімізге өзіміз бастықпыз. Сондықтан ЗОК деген үшбұрышпен жұмыс жасаңыздар. Ол нені білдіреді? Бірінші З деген ол знание, білім. Бағана айтқан нәрселер, Если вы здесь хотите добиться успеха, выйти на доход, білімдеріңізді күшейтіңіздер. Ютубта атоми туралы ақпарат өте көп, инстаграмда өте көп, элементарно осындай сабақтар өте көп, қатысыңыздар, білімдеріңізді толықтырыңыздар. Сосын жай ғана оқып қоймай, ответственность, жауапкершілікпен жұмыс жасаңыздар, Біреулер жауапкершілікті бұлай қабылдайды да, маған жұмыс жасау керек деп, прям қиналып да, вот өзін заставлять етіп да, солай жұмыс жасаған, енді басында көмегін береді, но вы же вот так себя заставлять етіп годами не сможете же работать, да? Сондықтан жауапкершілік болу үшін сіздерде ниет болу керек, себеп. Не үшін мен осы нәрсені істеп жатырмын деген сұраққа жауап беру керексіздер. Может, сіздің первоначально квартираңыз жоқ та, сіз первоначалка ақша жинау керексіз. Значит, сіздің себебіңіз атомида жұмыс жасайтын накопить, первоначалка ақшада, либо сіздің қарызыңыз бар өте көп, құтылғыңыз кеп тұр да. Вот сіздің себеп сол болу керек сізде. Бағанағы себебіңізге қарай сіз әрекет етесіз де, и мына жауапкершілік соды сізде оянады. Көп адамдар неліктен атомида дұрыс жұмыс жасамайды да, бір жасап, бір жасамайды, потому что бағанағы
себеп жоқ та, оларда причина жоқ. Не үшін жұмыс жасау керекпін атомияда деген. Сол үшін вы сначала разберитесь в себе. Мен не үшін атомияға келдім, не үшін деген да. Вот сол сұраққа жауап берсеңіздер, сіздерде ниет пайда болады. Мен квартираға ақша жинау үшін келдім ба, значит ниетіңіз оянады да, и сіз уже жауапкершілікпен жұмыс жасай бастайсыздар. То есть обученияларды тастамай, парақшаңызды ұмыт кетпейді, күнде регулярно. Сосын обязательно контроль керек, контроль, да. То есть қараңыздар, бір істі бастадыңыздар ма, аяғына дейін жеткізу керексіздер, контроль. Если қыздар, мысалы мен сияқты 3 жыл бұрын атомияға бір қыздар келді, тоже. Но мен қазір мастер Шаронская Роза, а ол қыздар, может, әлі доходқа шықпады. Либо, может, 100 000 теңгелік, 200 000 теңгелік доходта отыр, да. Қандай айырмашылық бар деп ойлайсыздар? Мен ол қыздарда, мен олардан бір жерім асып кеткен жоқ қой. Айырмашылық осы жерде, соқ бұрышында. Ол қыз может сабақтарға қатыспай жүрген кезде, да, мен сабақтарға қатыстым, мен білімімді толықтырдым. Ол қыз как попало жұмыс жасап жүрген кезде, бір күн жұмыс жасап, бір апта қыдырып, я каждый день работала, да, 3 жыл бойы авиация ұшып жүрсем де, стюардесса болсам да, бөпелі бала шағам болса да, я, не знаю, находила выходы. 2 жұмысты бірге алып, жауапкершілікпен командамның бар екенін ұмытпай, командамен жұмысымды жасап, сабағымды беріп, ответственно жұмыс жасадым, да. И үшіншісі, мен өзімді контролировала. Мен мысалы бір істі бастадым ба атомияда, мысалы, либо мастер продажа рангіне шығам деп сөз қойдым ба, өзіме сөз бердім ба, мен мастер продажа рангіне шықтым, аяғына дейін жеткіздім. Мен бинар жабам деп өзіме сөз бердім ба, бір айдың ішінде мен сол мақсатымды қойдым да, бастадым да, бір айдан кейін мен реально бинарымды жаптым. Қыздар, түсініп тұрсыздар ғой, контроль керек. Если сіздер до сих пор бинар жаба алмай жүрсеңіздер, сұрақ қойыңыздар, мына 3 бұрыштың қайсысы менде страдает, қай жеріне мен мән бермей жатырмын. Может, мен безответственная, может, менде жауапкершілік жоқ, может, я не понимаю, почему я пришла в атомия, не істеп жүрген, түсінбей жүрген шығарсыз. Может, сіз просто істеп білім жоқ, адамдарға бизнес туралы айтқыңыз келеді, а вы не знаете, что это за бизнес. Маркетинг білмейсіздер, сосын қорқасыздар адамдарға айтқанға. Да? Может, продукция туралы Инстаграм жүргізгіңіз келеді, да? Опять же айта алмайсыз, потому что продукция туралы біліміңіз жоқ. Видите, қыздар, либо сізде мынау да бар да, бірақ контроль жоқ. Вроде бы істейсіз, айтасыз, бәрін жасайсыздар да, бірақ орта жолда тастап кетесіздер. То есть не доводите до конца. То есть осы нәрсені тоже мән беріңіздер. Бұл өте маңызды нәрсені. ЗОК деген үшбұрыш. Сосын мына 10 000 сағат теориясы деген бар, тоже да, біз айтамыз ғой, атомияда тез ақша жоқ деп, тез ақша финансовый пирамидаларда бар, тез ақша лохотронда бар. Атомия финансовый пирамидада емес, атомия лохотронда емес. Атомияда табысқа шығу үшін реально уақыт бөлу қажет, уақыт бөлу қажет. Бұл жерге тез ақша табам деген адамдар қателеседі, бұл ондай компания емес тез ақша беретін. Тез ақшаға шығуға болады, если сіздер прям реально да робот сияқты көп әрекет жасасаңыздар да. Но в основном табысқа шығу үшін атомик компаниясына 400 000, 500 000 теңгелік табысқа шығу үшін кемінде 6 жыл, 1 жыл керек. Осы 6 жыл, 1 жыл керек, қыздар. 1 жылдың ішінде миллионға дейін доходқа шығып кетуге болады. 1 жылда 500 000-ға дейін доходқа шығуға болады да. Но минимум жарты жыл мен 1 жыл қажет. 2-3 айда миллион алып кетеді деген бұл компания емес, ол тек лохотрондарда бар ондай нәрсе. Енді 10 000 сағат теориясы, қараңыздар, шеберлікке жету үшін дейді, кез келген істе сіз мастер болу үшін, бір нәрсенің результат алу үшін 10 000 сағат қажет екен. 10 000 сағатты если сіз жылдарға бөлсеңіздер, ол примерно 2 жыл. Да? Күне бір 4, 5, 6 сағаттан бөлсеңіздер, ол примерно 2 жыл кететін уақыт. Бағанағы айтқан нәрсе сол да. Бұны мен ойлап тапқан жоқпын, бұны басы істейтін адамдар ойлап тапты да. Қыздар, қараңыздар, не айтады? 10 000 сағат дегеніміз дейді, күніне 8 сағат бөлу өзіңнің жұмысыңа да. Енді сіздердің основной жұмыстары бар адамдар, мысалы кезінде мен сияқты да, 8 сағат бөле алмайсыздар ғой, хотя бы 1 сағат бөліңіздер, ұйықтар алдында. Аптасына 5 уақыт жұмыс жасау, можно же 5 сағат аптасына, күніне 1 сағаттан бөлгенге атомияға да. Вот солай если жұмыс жасайтын болсаңыздар, қыздар, мына жерде әрине 5,5 жыл деп тұр да, но біз енді 5,5 жылда енді бізде мен сияқты доходқа шығып кетуге болады да. Ақырын жұмыс жасасаңыздар, но хотя бы 1-2 жылда сіздер, қыздар, 10 000 сағат теориясы арқылы күніне 1-2 сағаттарыңызды бөліп, күнде аптасына күнде жасасаңыздар, міндетті түрде алғашқы рангтеріңізге, міндетті түрде бағанағы 500 000, миллион деген табысқа шығасыздар. Шаршап, мотивация жетпей барқанда осыны ойланыңыздар. Так, мен бүгін жасадым ба 1 сағат атомияда жұмысымды? Или вторник кеше мен атомияда болдым ба деген сияқты.
Вот мынау нәрселер прям кәдімгі пайдасы тиетін дүниелер. Дальше кеттік. Енді бүгін сіздерге айттым, действия деп, которые приведут к успеху, да, доходқа келетін іс-әрекеттер, на самом деле мынаның бәрі осындай. Мен сіздерге бір қазір волшебная палочка бермеймін, ойлап қалсаңыздар да. Қазір Гүлімжан бір волшебная палочка береді, мен содан кейін миллионер болып кетемін. Жоқ, оның бәрі мындай қарапайым іс-әрекеттер. Қазір бірге разбирать етеміз, тіркелу. Тіркелдіңіздер, 10 мың пивиға тапсырыс жасау, 10 мың балға да активация. Оны түсініңіздер, не үшін? Потому что өнімді сіздер білу үшін, өніммен танысу үшін бұл жасалынған. Сосын өнімді қолдану, көрсету, бөлісу. Көп адамдар, қыздар, мына 10 мың пивит жасайды да, почему-то дальше ақша өзімен өзі келеді деп ойлап тоқтап қалады осы моментте. Но дальше қараңыздар, қаншама нәрселер жасалыну керек. Оның біріншісі бағанағы сатып алдыңыз ғой 10 мың пивиға бал. Сол өнімді қолданасыздар, әсер аласыздар, бір нәтиже аласыздар. Соны көрсету, бөлісу, айту. Қыздар, если сіздер қолданып жатқан өнімдеріңіз туралы адамдарға айтпасаңыздар, көрсетпесеңіздер, адамдар қайдан білсін Атомидің өнімдері шынымен жақсы екенін? Адамдар қайдан білсін Атомидің өнімдерін сіз арқылы алуға болады екенін, Вот сондықтан Инстаграм, Ютуб, ТикТок, тағы қандай желілер бар? Элементарно, WhatsApp, қыздар, WhatsApp-тың статустарыңыз қаншама сіздің телефонның книжкадағы адамдар қарайды. Соларға қыздар өнімді көрсете бастаңыздар, бөлісе бастаңыздар. Өзіңіз тек қана бір-ақ крем алған болсаңыз, енді бір кремді күнде көрсете бермейсіздер ғой. Әрине ол кезде чатқа келген дополнительный біреудің видеоларын пайдалансаңыздар болады. Соларды салып отырыңыздар инстаграмдарыңызға, ватсаптарыңызға, ватсап статусқа күнде салуды ұмытпаңыздар, қыздар. Бүгін ертең заказ салмаса да бір айдан кейін сіздің ватсап статусыңыздан сізге заказ келуі мүмкін. Немесе бір айдан кейін сіздің ватсап статусыңыз көріп бір туысыңыз сізге бизнес партнер ретінде тіркелуі мүмкін, да? Вот сондықтан күнде мына іс-әрекеттің бәрі күнде жасалынатын іс-әрекеттер. Инстаграм, Ютуб, ТикТок өнімді саласыздар, айтасыздар. Шампуньны қолдандыңыздар ма, қыздар, потом реально да көрсетіп бастаңыздаршы, өздеріңіз ұялмаңыздар. Ұялсаңыздар да қорқынышты жеңіңіздер, Сосын мына көрсеттіңіздер ғой, өзге жандардың тіркелуіне көмек беру. Біз табысты просто өнімді қолдана бергеннен алмаймыз ақшада. Біз осы өнімді қолданатын, бағана айттық, Атоми интернет дүкенінен тауар айналым өту керек. Біздің жұмысымыз сол. Сол үшін басқа жандардың именно біздің Атомиға тіркеліп, заказ салуына көмек беру керек біз, тіркелуіне. То есть адамдарды үздіксіз тіркеу керек біз. Үздіксіз, регулярно. Мен до сих пор адам тіркеймін. Қыздар, маған бар шығар осы жерде де, бір апта бұрын, бір ай бұрын тіркелген адамдар, Мен до сих пор людей регистрирую, потому что адам тіркемесек, әрине жұмыс тоқтайды. Әрине мен табысым тоқтап қалмайды, бірақ мен партнерларыма көмек беру үшін өз сондай мақсатта мен адам тіркей беремін. Сосын бизнесті түсіну, бағана маркетингті зерттеу, Пахангелдің видеоларын көріңіздер ютубтан. Чатқа қандай видео келді. Мен бүгін мультик жібердім 10 минуттық. Соны Айжаннан басқа көрген адамдар бар ма? Да, Айжан ғана жазды. Мультикті көрдім. Осындай инсайттар алдым деп, не түсінгенін. Мультикті көрген адамдар бар ма? Көрмесеңіздер, көріңіздер. 10 минуттық мультиктан сіздер Атомидің бизнесін сутін түсінесіздер, вот, қыздар. Сосын оңай ақша іздемеу, бұл финансовая пирамида емес, бұл жерде просто тіркелгеніңіз үшін ешкім ақша бермейді, әрекет ету керек, еңбек істеу керек. Перспективаға жұмыс жасау, қыздар. Айттық, опять быстрых денег здесь нет, но если сіздер бағанадай дәл қазіргі моментте ақшаны күтпей, ақша алу үшін мынандай іс-әрекеттер жасауға дайынмын деп 6 ай, 1 ай, 1 жыл жұмыс жасасаңыздар, ақша келеді сіздерге. Сосын 6 ай активно жұмыс жасауға бел буу. То есть өздеріңізге сөз беріңіздер, прям договоритесь, мен 6 ай активно жұмыс жасаймын, и жасаңыздар. Сосын үнемі оқу, іздену, сабақтардан қалмау. Мынандай сабақтардан қалмау, семинарлар болса, олардан қалмау. Кез келген бір обучающий бір нәрсе келді ма, чатқа ашып қарап көру. Сосын дұрыс мақсат қою, бағанағы нәрседе не үшін келдіңіздер Атомиға, соны біліңіздер. Үй алу үшін келдіңіз бе, машина алу үшін келдіңіз бе, қарызыңыз жабу үшін бе, может өзіңіз, не знаю, тісіңізді жөндегіңіз келіп жатыр полностью, да, мысалға, да, вот сон нәрселер. Потом қорқыныш, ұятты жеңе білу. Қорқыныш, ұят бізге тән нәрсе, да, біз робот емеспіз ғой. Мен мойымда да вот. Мен 3 жыл бұрынғы алғашқы прямой эфирімді помню, да, қандай ұялып, қандай қорқынышпен қолым дірілдеп тұрып шыққан болса, дір етіп, да, өйткені менің спонсорымнан сондай тапсырма болды да, 15 минутқа шығып Атоми туралы айту деп.
И мен соны жасадым, қыздар. Может, сол моментте ұят мені жеңіп кеткен кезде, қорқыныш, ұят, может, мен бүйтіп отырмаушы едім қазір алдарыңызда. Но сол моментте какой-то бір эмоцияларға неужели сіздер өздеріңізді жеңдіріп қоясыздар, қыздар, солай ойлаңыздар. Менің эмоцияларымнан, мына қорқыныштан, ұяттан мен мықтымын деп, өзіңіздің рухтарыңызды жоғары көтеріңіздер. Мен сенен мықтымын деп, и сөйтіп шығыңыздар. Сосын спонсорлық, партнерлық қарым-қатынас құруда, қыздар, өте важно бұл жерде партнерларыңызбен жақсы қарым-қатынаста болу, партнерларды пайдаланып қалуда, спонсордан тоже бір пайда көріп қалу мақсатында емес, кәдімгідей отношения құруда, мысалы туыстарыңыздан сіздер балаларыңызды өмірге әкелгенде сіздер бір арам оймен әкелмейсіздер ғой, пайда көріп қалу үшін да. Сол сияқты бұл жерде тоже партнерларыңызды тіркеген кезде тоже мына партнерді тіркеп, мен қазір 10 000 пиве активация жасап бинарымды жабам деген ой болмасын. Если қазір сіздерде сондай ой болса, значит ол ойды құрту керек. Адам тіркеген кезде сіздер қандай оймен тіркейсіздер? Мына адам Құдай қаласа менің бизнес партнерыма айналып, 10 000 пивен жасап, мен оған бизнес түсіндіріп, екеуміз бизнес партнер болып, табысқа бірге шығып кетейік деп. Если осылай ойлайтын болсаңыздар, каждый келген партнерларыңыздан мен бинар жабамын деп емес, екеуміз бірге табысқа шығамыз, екеуміз компаньон боламыз деген оймен тіркейтін болсаңыздар, сондай посылмен жұмыс жасайтын болсаңыздар, керемет, қыздар, иә. Сосын спонсор, жоғарыда тұрған адамнан тоже көп нәрсені күте бермеңіздер. Наоборот, ойланыңыздар, так, мен спонсорыма тоже қандай көмек бере аламын? Может, спонсорыңыз обучение жүргізіп жатыр, да? И айтсаңыздар болады, так, мен могу тоже келесі тақырыпты мен ала аламын. Либо саған қандай көмек керек болып жатыр, да? Может, то есть қолыңызға қандай көмек келе алады, бере аласыздар, спонсорыңызға айтып қойсаңыздар болады. Оған спонсорыңыз мәз болады сіздер, если өз спонсорыңызға я могу саған осылай помочь деп айтсаңыздар, иә. Сосын жалқау болмау, жүйелі түрде жұмыс жасау, оны айтып кеттім, иә. Жалқау болмау керек, жүйелі түрде жұмыс жасау керек. Все, қыздар, бүгінгі нәрселер мынау. Үй жұмысын қазір мен чатқа жіберем, мынандай қағазға жазатын, но басты үй жұмысы сіздерге де, бірінші үй жұмысы кезінде маған берген үй жұмысы, ол 15 минутқа прямой эфирға шығасыздар да, Atomy компаниясы туралы айтасыздар. Мына бүгінгі слайдты қолдансаңыздар болады. Осы слайдтарды қолданып, бағана Atomy интернет дүкенінің суть бизнесі, ақша қайдан келеді? Бағана бұл интернет дүкен, табысқа шығу үшін ақша салмаймыз, тек осы интернет дүкен арқылы тауар айналым өткіземіз деген сияқты нәрселерді өз тілдеріңізбен түсінікті қылып айтуда. 15 минутқа шығасыздар, прямой эфирларыңызға мені шақырыңыздар, иә, то есть чатқа, общий чаттарға, Гүлімжан, мен прямой эфирға кіремін, то есть чатқа жібересіздер, чтоб менен басқа партнерлар тоже кіріп сіздің прямой эфиріңізді қарау керек, иә, қарап, олар да өздеріне мотивация алсына, қорқып жүрген, мысалы, мына партнер шығып кетіпті ғой, мен де шығайын деген сияқты. То есть 15 минутқа прямой эфирға шығып Atomy туралы айтасыздар. Сосын екінші нәрсе, прямой эфирдан бөлек келесі күні Reels видео саласыздар Atomyға. Сторис емес, парақшаларыңызда постоянно тұратын 2-3 минуттық, 1 минуттық болсын Reels. Atomy компаниясы не, қалай табысқа шығамыз? Бағана прямой эфирда 15 минут айтқан нәрселеріңізді 1,5-2 минутқа тығыздап, компания туралы Reels саласыздар, өздеріңіз таныстырып, не үшін келдіңіздер, и Atomy'дің мүмкіндіктері, да? Вот біріншісі сол, екіншісі сол. Бұлар мынандай, айтсам болады, Инстаграм форматында өзіңіздің қорқыныш, ұяттарыңызды жеңуге бағытталған нәрселер. Және үшінші нәрселер, оны мен чатқа жіберем, ол уже жазбаша вариантта болады, қыздар. Вот, бүгінге сабақ осы, қыздар. Мен записьті тоқтатайын. Мен қызым мазастанып отыр ана жақта, сіздерге естіліп отыр.